Бүгін бір шабытым келіп, бельяшиге қамыр илеп қойған болатынмын. Қамырым әдемі болып көтеріліп қалыпты. Салмасына пияз, фарш, тұз бұрышымды салып араластырып алдым. Қамырларымды 80 грамм бөліктерге бөліп, шұқалау етіп жайып, арасына салмамды салып түйіп шығамын. Арасындағы фаршы піспей қалмасын деп түйген кезде кішкентай жерін ашық қалдырамын. Ал сіздер қалай түйесіздер? Барлығын түйіп болғаннан соң орамалдың үстіне қойып қоямын. Бетін жауып қойғаннан кейін 10-15 минуттан кейін қызып тұрған майда пісіріп аламын. Біріншісінде бельяшидің астыңғы жағын, екіншісінде үсті ашық жерін пісіріп аламын. Отбасыма бельяшименен шай беріп, кешкі ас жасауға кірістім. Кешкі асқа нан салма тамағын жасап жатырмын. Үйде азырақ капуста бар еді, капустаны да салып жіберейін деп жатырмын. Тамақтың жанына салат жасайын деп үйде бір баклажан қалған екен. Сол баклажанды жақсылап қуырып, ішіне тұзымды, майонезімді, қиярымды, помидорымды және бір сарымсақ салып, жақсылап араластырып алдым. Қамырымды илеп, жайып, кептіріп қойған болатынмын. Кепкен қамырларымды бөліктерге бөліп алып, қайнап тұрған тұзды судың үстіне салып, араластырып, сүзіп аламын. Үнемі күйім жұмыстан келгенге дейін балалардың қарны тойып тұрсын деп, тамақты ертерек салып, қарындарын тойдырып қоямын. Сонда да қарындары тоқ болса да, папалары келгенде қарындары аш сияқты, папалармен бірге шай ішкілері келіп тұрады. Сіздердің балаларыңыз да сондай ма? Біздің кешкі асы Біз дайын. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған лайфхакер келін Ұлжан.